Ақтөбе облысында пиротехника жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Өңірдегі полиция қызметкерлері базарлар мен дүкендерде заңсыз сатылып жатқан жасанды отшашуларды анықтап, қауіпсіздіктің алдын алуда. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Екі күннен бері полиция қызметкерлері дүкендер мен базарларды аралап жүр. Олар пиротехникалық бұйымдарды рұқсат қағазынсыз сатқандарды анықтап, жет адамның заңсыз тауарларын тәркілеген. Мақсат тұрғындардың жаңа жылда қауіпсіз қарсы алулары үшін жағдай жасау, жасанды от шашудан зардап шегуді болдырмау. Екі факт анықталды. Оған Қазақстан Республикасы бойынша әкімшілік құқық бұзу кодексі бойынша бабымен сотқа жолданады. Қала тұрғындарға айтарым, заңсыз орындарда немесе белгіленбеген орындарда пиротехник заттарын алуға бармауын және алмауын ескертем. Қалада жасанды мерекелік отшашуларды сатуға рұқсат Паллада және Пантера дүкендеріне берілген. Ал өзге орындарда сатылып жатқан пиротехникалық бұйымдардың сақтау мерзімі көрсетілмейді, немесе лицензиялар болмай шығады. Жаңа жыл кешінде жасанды отшашулардан әсіресе балалар зардап шегеді. Сондықтан пиротехникалық тауарды сатып алмас бұрын оның сақталуы мерзіміне мән берген дұрыс. Тіпті балалардың қауіпсіздігі үшін мерекелік отшашуларды алмағанда дұрыс дейді ақтөбеліктер. Алған жағдайда міндетті түрде мерзіміне қараймын ғой, әрбір мерзіміне қарайды. Болмайды ол негізі. Негізі алмаған дұрыс. Өзім ойлаймын. Шыны керек, ондай мүлдем алдыртпаймын және өзім алмаймын үйге. Мүлдем жаңа жылды олсыз қарсы аламыз. Енді көшеде мүмкін атып жатса, енді көреміз, а былай өзіміз қолданбаймыз. Пиротехника жедел алдын алу шарасы жылдың соңына дейін жүргізіледі. Егер әлі де көше бойында шағын дүкендер мен жайма базарларда лицензиясыз отшашулар сатылып, заң бұзушылыққа жол берілсе, сатушыларға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Әлия Оразай, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан.